Қайрат Ералиев. Оңтүстік Қазақстан облысының тумасы. Оның қарсыласы Өмірбек Малабеков, Қырғызстан. Мінекей, өзіміздің жақын маңдағы көршілерімізбен айқасып жатырмыз. Жаңа Біржан Жақыпов, өзбек боксшысы Хасанбой Дусматовпен қолғап түйістірсе. Енді мінекей, қырғыз ағайынымыз Өмірбек Малабеков, Қайрат Ералиевпен мықтын анықтайды. Кешкі сессияда Антон Пинчук бар, тағы да өзбек боксшымен жолығады. Сонымен қырғыз боксшысы назарларыңызда. Ал бізге қазір Қайрат Ералиевті көрсету тиіс. Өмірбек Малабеков екі айналымнан сүрінбей өтті. Және 56 келі салмақ дәрежесіндегі нөмір бірінші боксшымыз, ел чемпионы, Азия чемпионы Қайрат Ералиев. Қайраттың жеке бапкері осы Мырзағали Айтжан. Мырзағали Айтжановтың екі бірдей төл шәкірті осы әлем чемпионатында қатысып жатыр. Соның бірін бірнеше минут бұрын көрген болатынбыз Біржан Жақыпты. Енді Қайрат Ералиевке де Мырзағали Айтжанов үміт артады. Біздер де үміт артамыз. Настраивает своего подопечного Мырзагали Айтжанов на этот бой. Сегодня в синем углу ринга Қайрат Ералиев. Очень непростой соперник у него. Умурбек Малабеков себя на алматинском ринге показал хорошо обученным, квалифицированным боксером. С неплохим техническим арсеналом и, конечно же, хорошей функциональной подготовкой. Қайрат первый бой провел достаточно ровно. Ну и как-то сразу так в борьбу пошли оба боксера. В правосторонней стойке работает Қайрат Ералиев. Он левша, а его соперник напротив работает в левосторонней стойке. Является правшой. Очень в активное русло переходит эта встреча. Киргизский боксер решил взять нити поединка в свои руки и пытается сейчас навязать свой бой. Так, посмотрите, выставляет очень высоко вперед левую руку. Смотрите, как переход с левой в правую руку. Ну, Қайрат пока преимущественно с дистанции. Намеренно не разрывает он дистанцию этого поединка, не входит в ударную зону киргизского боксера. Но пока с дистанции достает Қайрат Ералиев соперника. Есть прямые точные попадания. Снова такая пристрелка с дистанции двух боксеров. И концовочка первого раунда, первой трехминутки. Пока даже не рискует очень сильно боксеры ввязываться в ближний бой. Вот она с дистанции работа пошла сейчас Қайрата Ералиева. Здесь так не сильно, но очень точно. Левый, правый прямой удары. Қайрат Ералиев разводит пока по углам боксеров, рефери в ринге. Здесь что-то произошло. Неужели сечка? Нет. Да, небольшое рассечение получает Қайрат Ералиев. Очень неприятно, конечно же.
и обидно в первом раунде получать рассечение. Это только второй бой на чемпионате мира, и до финала турнирная дистанция очень и очень длинная. Замечание устное получает киргизский боксер. Очень хорошо здесь Кайрат встречает левым прямым своего соперника. Уже как-то без задумки Омирбек Малабеков пошел вперед. И завершается первый раунд. Первая трехминутка. Угол Малабекова нам сейчас показывают. Тренерский штаб киргизского боксера. Интересно, конечно же, послушать сейчас, о чем говорят наставники. Итак, второй раунд, вторая трехминутка поединка Кайрата Ералиева и Омурбека Малабекова. Я был салмақтағы біздің көшбасшы боксшымыздың бірі Қанат Әбутәліпов бокс қолғабын шеге келген болатын. Содан кейін мінекей өзге де боксшыларға жол ашылып, Кайрат Ералиев дәл осы салмақтың тізгінін ұстаған еді. Кайрат Ералиев мінекей бірінші кезеңде тамаша өткізді деп айтуға келмес. Қарсыласынан да ауыр соққы алғанын көрдіңіздер. Сондықтан қабағы жарылды. Бұл жерде Омирбек Малабеков осы кезеңге тегінен тегін өтпегенін байқатып жатыр. Яғни өз айтары бар боксшы. Қырғызстан құрамасы жалпы тәуір өнер көрсете бастады. Осы әлем чемпионатында бастапқыда бірінші айналымда жол болмаған боксшылардың саны көп, бірақ екінші айналымға шыққан боксшылардың дені сүрінбей келесі кезеңге өткен еді. Міне, соның бірі Омирбек Малабеков. Бұл екі боксшыға да қиын болады, қайсы жеңсе де келесі кезеңде кубалық Каразанаға, Робейси Каразанаға тап болады. Ал бұл кездесудің өзінде екеуіне де оңай түсіп жатқан жоқ. Тамаша соққы қазір сол қолмен бақыттаған. Алға ұмтылу керек Қайратқа. Залда отырған жанкүйерлердің барлығы иә Қайраттан үздік өнер күтеді, және Қайрат енді шауылдарын үдетті түсіп белсенділік танытса болар еді. Қазір оны жете түсініп келе жатыр. Ақырындап өпіріндеп жүріп алға ұмтыла бастады. Иә, қырғыз боксшылары анау айтарлықтай соншалықты мықты деуге келмейді. Сондықтан да Қайрат Ералиев бұл кездесуде қарсыласы Омирбек Малабековтен айласын асырмаса, онда біздің жанкүйерлер тарапынан әрине реніштің болатыны анық. Екінші кезең артта қалды. Нұрғали Сафиуллин және Мырзағали Айтжанов шегіртіне дұрыс кеңес беру керек осы жерде, және қазір қабағын жарылғанын өздеріңіз байқап отырсыздар. Бірінші кезеңде орын алған болатын мұндай жағдай, әлі де қансырап тұрғанын көрдіңіздер. Яғни жарақатының ашылып кетпеуі тиіс.
егер де қайрат өтіп жатса да келесі жекпе-жекте қиын болайын деп тұр. Өйткені мінекей қабағы жарылған күйінде шаршаланға шығады. Ал қарсыласа олимпиада чемпионы кубалық Робейси Каразана болуы әбден мүмкін. Жүрде Өмірбек Малабековтің де шаршап қалғанын байқап отырсыздар ма? Шаршаңқы көрінді қырғыз боксшысы отырған тұста. Сонымен иә, ең соңғы кезең. Қайрат қайраттануы тиіс. Қазір төрешілердің барлығы мұқият қарап отыр бұл бәсекеге. Қит етсең жарыс жолынан шығып қалуымыз да мүмкін, яғни боксшыларымыз өткен айттық қой толық қамен келе жатырмыз. Әйтеуір бір кезеңде бір боксшы жарыста аяқтап қалуы да әбден мүмкін. Сондықтан да біздің боксшыларға түйгеуірінділік керек, белсенділік керек. Қырғыз боксшының оң қолымен бақтан соққысы өтті. Қайрат қауызша ескерту жасады төреші. Біржан үшінде, Қайрат үшінде бүгінгі қарсыластар өте мықты болды. Болып тұр. Хасанбой Дүсматовты Біржан әрең дегенде жеңді. Ал бұл жолы Қайрат Ералиевке қарсы шыққан қырғыз боксшысы да оны біраз жағдайларға тап қылуда. Нарастает напряжение в концовке поединка между Кайратом Ералиевым и Омурбеком Малабековым. Левый сбоку попадает Кайрат сейчас в соперника. С дистанции Кайрат работает в этой встрече. Причем получается это делать у Кайрата очень-очень хорошо. Здесь замечание устное получает от рефери этого поединка. Обидное рассечение, конечно же, немного неприятно и неудобно для ведения поединка. Большой накал страстей, как заряжены оба бойца. Заряжен Кайрат Ералиев на победу. Очень много сил эмоционально убирает, конечно же, такой поединок. Так окрестили его специалисты центральноазиатское дерби. Наверное, конечно же, с Кыргызстаном нас связывает не только граница общая, но и близкие дружеские отношения соседские с этой страной, с этой республикой. Ну и такая принципиальная встреча на боксерском ринге. На предварительной стадии чемпионата мира, ну как просто по-мужски великолепно сейчас ведут себя боксеры. Благодарят друг друга за великолепный бокс, которые они показали здесь, подарили минуты радости болельщикам. И ждем мы результатов подсчета судейской коллегии. Это ринг А. А на ринге Б у нас уже совсем скоро должен появиться Жанибек Алимханулло. И мы Кайрат Ералиев одерживает победу в этом поединке, выходит в следующую стадию. Мы поздравляем всех болельщиков, всех любителей бокса с этой викторией, с выходом Кайрата Ералиева в следующую стадию. И ждем на ринге появления Жанибека Алимханулло, нашего средневеса в весовой категории до 75 килограммов. Вот они, хайлайт моменты из заключительного третьего раунда этого поединка. Здесь левый прямой Кайрата Ералиева пропускает киргизский боксер.